Сәлем, достар! Бүгін интернет желісінде ең танымал таңғы ас шакшуканы дайындайтын боламыз. Қажет заттар: көкөністерден помидор, пияз, сарымсақ және қызыл бұрыш керек болады. Жұмыртқа, дәмдеуіштерден мен аздап кориандр алдым, зира және қара бұрыш. Отта сковородкамызды қыздырып қояйық. Пиязды төлейміз. Біреуге төрпіштеп тұрайды, біреуге әділе оғып тұрайды, майда оғып тұрайды. Мен осай майда төрпішті қып тұрайым. Сарымсақты әр түрлі құралымен езіп алуға болады. Мұндай құралымен, мына құралымен, немесе кәдімгі пышақпен. Мен пышақпен езгенді жақсы көрем. Белогы қата бастаған кезде сары тасындағы жылтоп қатты пісіп кетпеу керек. Пол горки бұрыш соламын. Қалғандарыңызға қарай көк шөпті салсаңыздар болады. Где петрушка? Мінекей шакшуканы дайын болды. Қалай жеу керек бізге.
дайындап көріңіздер, достар. Өте дәмді. Таңғы астарыңыз дәмді болсын, ас болсын.